Dico finisce la prima linea, poi avanti faccio in mano. Астада қаның кезінде ұршық еруге жарыс. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алла Тағаланың атымен бастаймын. Ассаламу алейкум баршаңызға. Алла Тағала бүгінгі беріп жатырған садақаларыңызды қабыл еткей. Енді мына білесіздер, осындай үлкен ас садақаларда үлкен аталарымыздан, үлкен әжелерімізден жиі еститін сөзіміз бар. Ол қандай сөз? Садақаны деніңнің сау кезінде бермей. Яғни осы садақаны деніңнің сау кезінде бер деген сөзбен біз өстік. Бұл сөздің аршағындағы шығу негізі, шығу төркіні мынада екен. Ана біздің ата бабамыз осы ислам дінінің, ислам жолын, мұсылманшылық жолды ұстанып, бізге осы ислам дінінен көптеген жақсы сөздерді жеткізіп кетті. Осы садақаны денің сау кезінде бер деген сөзді бізге ислам діні арқылы ата бабамыз жеткізген сөздің бірі екен. Себебі біздің ата бабаларымыздың ішінде имам болған, ишан болған, хазірет, молда, ақын болған аталарымыз өте көп. Кезінде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның уақытында бір адам келіп, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямнан сұрайды екен: «Я Алланың елшісі, мына садақаның ең жақсысы, сауабы молырағы қайсы?» деп сұрайды екен. Сол кезде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның айтқан жауабы: «Садақаның ең жақсысы, деніңнің сау кезінде, бойыңды сараңдық бенемей тұрған уақытта, және байыған үстінде байып жатырған уақытта берген садақаның сауабы мол» деген екен. Міне сол пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям айтқан жауабы, садақаны денің сау кезінде бер деген сөзі бізге осы күнге дейін жетіп отыр. Біз әрине көбінесе садақаны қай уақытта береміз? Садақаны бір ауруға душар болғанда, бір қиындыққа тап болғанда, немесе жол апатына түскен кезде, немесе бір жаман түс көрген уақытта садақа беруді жиі қолға алады екенбіз. Ал керісінше осындай деніміз сау кезінде садақа берсек, Алла Тағала сол деніміз сау кезінде берген садақа арқылы бір бәле жаланың, ауру сырқаудың бетін қайтарып қояды екен. Міне бүгінгі беріп жатырған садақаларыңызда қабыл болып, Алла Тағала бәле жала, ауру сырқаудың бетін қайтарып қойғай. Мына пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде, сөзінде айтады: «Жақсылық жасаудың үш түрі бар» дейді. Қандай түрі? Ең бірінші жақсылықтың түрі, ол ешқандай да себепсізден себепсіз жақсылық жасау. Мына отырған әрқайсыларыңыз себепсізден себепсіз екінші бір адамға барып жақсылық жасай аласыз. Екінші жақсылықтың түрі бар, жақсылыққа жақсылық жасау дейді. Яғни жақсылықты жақсылықпен қайтару. Кезінде маған пәленше деген адам көмектесіп еді, кезінде маған пәленше адам деген адамның көмегі тиіп еді, мен де сол кісінің енді жақсылығын жақсылықпен қайтарайыншы деп, өзіңізге жақсылық жасаған адамға жақсылық жасап, жақсылығын жақсылықпен қайтарасыз. Жақсылыққа жақсылық жасау ол көптеген адамның, мыңдаған адамның қолынан келеді. Ал жақсылықтың ең үлкен үшінші түрі бар, ол жамандыққа жақсылық жасау екен. Жақсылыққа жақсылық жасау мың адамның қолынан келсе, жамандыққа жақсылық жасау ол мың адамның ішінде бір адамның қолынан келуі мүмкін. Бұл жамандыққа жақсылық жасау деген пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның сөзін қазақ атамыз бізге қысқаша ғана бір жалпақ тілмен жамандыққа жақсылық жасауды «өзіңді таспен атқанды асмен ат» деп түсіндіріп бізге осы сөзді жеткізіп кеткен болатын. Ұршық еріп болды ма? Ары қарай өзім жүргізе берейін. Екінші орын алған адамымызға
Rahmat, jaqsi minderingizga buyursin. 3 pitstop berdi. 4 5 palcha ko'tarib 6 7 8 9 10 10. Nima ko'ryapsiz? Mana aldingi bo'lib kelyapman. Mana tumanliklarim barchangizga ko'p-ko'p rahmat. Ağay bir gün bir kız dediği o tavuk oldu. Mana tam suu gelmeye de rahmet. Zafran hayırlı. Zafran kurası. Zaman kurmuşsun. Әкеміз бен шешемізді еске алып, біреуіне 35 жыл, біреуіне 20 жыл деп айтсын. Апама ертең марка тұрады ғой 20 жыл. Не қылдеймін, басымыздан беріміз сау болсын. Бізге жауыр түскен екен. Жауыр деген өте керемет. Таптаза. Нағашыларымның ауылы той тойласады екен. Өмірде жақсы болады екен. Vigo kaynağımız. Vigo hepimiz. Kaynağı da nasıl bozalım? Vigo hepimiz. Kendi yukarı yavlay yavlay. 1, 2, 3 git. Hatta. Oy oğlum la. Yedisi eri bulgan bilin. Aman bulma. Көп-көп рахмет. Осындай садақаны енемізбен атамызды еске алу садақасын өткізеді деген бір ойымыз бар ғой. Өтіп жатыр, оңынан болып жатыр. Осындай дендеріңіз саулық қарындарына, саулық қарындарына балашағының зор бақыт болсын. Есет атам мен талқан шешем, Ниязбай ағам менен Кемалхан жеңгем, ініміз қалғаным Қайыржанның жатқан жерге әлі топырағы торқа болсын. Бәрімізді жүріп жүріп қорғасын. Әу, мен бұл қазақ.